Қайырлытан Хава 24 арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуанша Санқызы. Күн райының бұзылуына байланысты еліміздің 11 өңіріндегі жолдардың 32 бөлігі жабылды. Бұл туралы Қазавтожол ұлттық операторы Телеграм каналында хабарлап отыр. Жолдардың бұл бөлігінде қар тазаланып, көктайғаққа қарсы жұмыс жүргізіліп жатыр. Жол қозғалысы Ақмола, Ақтөбе, Алматы, Атырау, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай, Павлодар және Солтүстік Қазақстан облыстарында шектелген. Астанадағы қатты көктайғаққа қатысты полицейлер шаһар тұрғындары мен жүргізушілерін жолда сақ болуға шақырып отыр. Сондай-ақ қаладан шығатын барлық бағыттарға жол жабық екенін ескертеді. Еліміздің 11 облысы мен Астана қаласында дауылды ескерту жарияланды. Синоптиктер бұл аймақтарда қар жауып, боранды күндер басталады деген болжам жасап отыр. Елордада Ақмола, Қарағанды облыстарында секундына 15-20 метр болатын жел, тұман көктайғақ болады. Түркістан облысында найзағай ойнап, тұман түседі. Батыс Қазақстан, Ақтөбе облысында боран соғады. Абай облысында қар жауады, көктайғақ болады. Сондай-ақ Шығыс Қазақстан, Павлодар, Қостанай, Солтүстік Қазақстан, Жамбыл облыстарында боран соғады. Қазір тауға серуендеп, шаңғы тепкісі келетіндер сақтанған жөн. Өйткені қар көшкіні жүру қаупі басым дейді мамандар. Әсіресе Іле Алатауындағы Богданович мұздығына барып суретке түсетіндер көп. Сондықтан төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері тауға барып демалушыларға ескерту айтып жағдайды бақылап қайтты. Шымбұлаққа шығып шаңғы тепкенгене жетсін. Алайда ақпан аяқталып қалды, енді абай болған абзал. Өйткені күн райы жылынып келеді. Өткен жылы наурыз айында бір күнде 30-дан астам қар көшкіні тіркелген екен. Қазір республика бойынша 600-ден астам қар көшкінінің қауіпті аймағы бар десек, соның 165 Алматы қаласының маңайында дейді мамандар. Алматы қаласы бойынша қазіргі таңда мына орта таулы аймақтарда және де төменгі таулы аймақтарда қар көшкіні қауіптілігі тұрақты. Барлық қауіпті аймақтарда алдын ала қар көшкінін түсіру жұмыстары жүргізілді жару әдістермен. Осының өзінде осы жылдың басынан бастап 46 қар көшкін шараларын жүргіздік. 11 авариялық апатты құтқару механикаларға бригадалар жұмылдырылған. 67 тұрақты бекет жұмыс істеп тұр осы қар көшкінін бақылау. Және де қар өлшегіш 25 маршруттар жұмылдырылған. Туристердің көп баратын жері кіші Алматы сілемінде орналасқан Богданович мұздығы екен. Теңіз деңгейінің 3200 метр биіктіктегі бұлшыңнан Алматы алақандағыдай көрінеді. Және мұнда өте терең әрі әдем үңгір пайда болған. Бүгінде ол Іле Алатауындағы көрікті жерлердің бірі. Талғар асуынан үңгірге көтерілу 1,5 сағат алады. Туристерді арнайы дайындалған гидтер алып жүреді. Дегенмен көптеген адамдар мұздыққа өз бетімен барғысы келеді. Олардың дені жастар. Қажетті құрал жабдықтар мен жылы киімдерді алып жүруді естен шығарады. Қалалық төтенше жағдайлар департаментін алаңдататын осы. Ол мұздыққа апаратын жаңағы жаяу жүргіншілер жолының бойында бізде тіркелген 12 қар көшкіні қауіпті учаскесі бар. Бұл жерге келушілерге біздің мамандарымыз, сонымен қатар жаңа қызметкерлеріміз ескертпе кітапшалар берумен шектелмей, сонымен қатар қазіргі таңда Алматы қалалық филиал және Алматы қаласының туризм бөлімімен қауіпсіз жолды ұйымдастыру бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Әрине, салауатты өмір салтын серік еткендерге мамандар ешқандай тосқауыл қойылмайды. Дене тәрбиесі денсаулық кепіл екені рас. Тауға шығып, таза ауада серуендеген жақсы, бірақ қауіпсіздікті де қаперде ұстау керек. Өйткені табиғат апаты айтып келмейді. Сондықтан мамандардың ескертулеріне құлақ асқан жөн. Жандос Айтбайұлы, Григорий Беденко, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматыдан. Қостанай облысында келер жылы барлық ауыл мектебінің жылыту қазандықтары сыртқа шығарылады. Соңғы 3 жылда бұл мақсатқа 800 миллион теңге жұмсалған. Бұл биыл модульді қазандықтар 11 білім ордасының жанынан салынады. Жабдықтардың жобалық сметалық құжаттары дайын. Қазір аймақта орталық жылу жүйесіне қосылмаған 33 ауыл мектебі бар. Оларда қазандықтар ғимарат ішінде орналасқан. Бұл өрт қауіпсіздігі ережесіне қайшы. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары осы білім беру нысандарын жылда тексеріп, ескерту жасайды. Тіпті бірқатар іс сотта қаралып, 350 мың теңгеге дейін айыппұл салынған. Қазандық қысып, пештен шыққан түтінге улану қатері болуы мүмкін. Сол себептен қазандықтағы отты қараусыз қалдырмауды үнемі ескертеміз. Тәулік бойы кезекшілік ұйымдастырып, өрт сөндіргіштердің болуын талап етеміз. Осылайша мектептердегі қауіпті сейілтуге тырысамыз.
Биыл солтүстік Қазақстан облысындағы ауылдарды таза ауыз сумен қамту үшін 10 миллиард теңге бөлінеді. 22 елді мекенге сапалы су келеді деп жоспарланып отыр. Бұл ауылдарда шамамен 16 мыңнан астам адам тұрады. Жоба аясында жалпы ұзындығы 250 шақырымнан асатын су құбыры жаңартылады. Бүгінде аймақта 415 елді мекен орталықтандырылған сумен қамту жүйесіне қосылған. Из 16 проектов, реализуемых в текущем году, өңірде барлығы 16 жоба жүзеге асады. Оның 10-ы былтыр қолға алынып, биыл да жалғасады. 6 жаңа жобаның 4-і бойынша мердігерлермен келісім шарт жасалды. Қалғандары наурыз айына дейін анықталады. Қазір таңда облыста 220 ауыл әлі күнге дейін орталықтандырылған су жүйесіне қосылмаған. Бұл шаруалар Тайынша және Шал Ақын аудандарында баяу жүріп жатыр. Ақмола облысында 11 миллиард теңге болатын қаржылық заң бұзушылық анықталды. Өткен жылы өңірде 200-ге жуық аудиторлық тексеріс жүргізілген. Нәтижесінде 131 лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. 7 дерекке қатысты қылмыстық іс қозғалды. Бұдан бөлек 379 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылып, қазынаға 28 миллион теңге қайтарылды. Қаржылық бұзушылықтар 3 миллиард 878 миллион немесе барлық соманың 28.6% құрады. Бүгінгі күні 3 миллиард 239 миллион теңге немесе 83.5% қалпына келтірілді. Процедуралық бұзушылықтар 9 миллиард 703 миллион теңге немесе 71.4% құрады. Мемлекеттік сатып алу бойынша бұзушылықтар 2 миллиард 481 миллион теңгені құрады. Оралда қаланы сумен қамтамасыз ететін коммуналдық кәсіпорын жаңа технологияны пайдаланбақ. Енді берешегі көбеген абонентті арнайы құрылғының көмегімен уақытша ажыратып тастауға мүмкіндік бар. Айта кету керек, 40 мыңдай тұрғынның суға қарызы 150 миллион теңгеге жеткен. Бұл қаражат бізге желілерді жаңғырту үшін ауадай қажет. Сондықтан қарызды қайтарудың өзге де әдістерін қолданамыз, дейді кәсіпорын басшылары. Өзара жасалған келісімге сәйкес несие бюросына қарызы бар тұрғындар жөнінде мәлімет береміз. Кейін ол адам шағын несие ұйымдарынан толық көлемде қаржылай қолдау ала алмайды. Тұрғындардың берешегі тым көбейіп кетпеу үшін осындай қадамға барып отырмыз. Шетел жаңалықтары. Ұлыбританияда ірі бөлшек сауда желілері кейбір көкөніс түрлерінің саудасына шектеу қойды. Тұрғындарға бұдан былай қызанақ пен қияр, бұрыш пен пияз секілді өнімдер 3 пакеттен артық берілмейді. Бұл шара елдегі тапшылықты тежеу мақсатында жасалып отыр. Сарапшылардың айтуынша, былтыр Британияның басты импорттаушылары саналатын Испания мен Мароккода болған жазғы аптап пен қысқа аяз салдарынан алқаптардан көкөніс өнімі аз алынған. Электр бағасының қымбат болуына байланысты жергілікті жылыжай иелері де жеткілікті көлемде өнім жинамаған. Германия мемлекеті Қазақстанның машина жасау саласындағы бастамаларын қолдайды. Берлинде өткен кездесуде неміс компаниялары біздің нарыққа қызығушылық танытты. Толығырақ келесі материалда. Бұл Қазақстан тақырыбына арналған экономикалық форум. Германияда жыл басынан бері осымен үшінші рет ұйымдастырылып отыр. Бұған дейін Мюнхен мен Гамбургте өткен шараларда көлік және логистика, жасыл энергетикаға қатысты жобалар талқыланса, Берлинде машина жасау жөніндегі ынтымақтастық жайы сөз болды. Өйткені Германия бұл саладағы әлемдік көшбасшы, ал Қазақстан технологияларды ғана емес, қосалқы бөлшектер мен техниканы шығарудан дәмелі. Германия мемлекетінің машина жасау саласы өте дамыған. Бұл әлемдегі бір лидерлердің біреуі Германия. Сондықтан бізге бұл мемлекетпен қарым-қатынас жасап, жаңа технологияды кіргізіп, бірігіп өндіріс ашып, жаңа мен айтқандай, өзіміздің мемлекеттің керек машина жасау саласындағы импортын қысқартып, толық қамтамасыз етіп, ол машиналармен біздің экономиканы көршілдерге де экспортқа шығаруға мүмкіншілік беретін болады. Қазақстан бұл инвесторлар үшін де, сауда үшін де ашық ел. Біз жеткізу тізбегін кеңейтіп, шикізат ынтымақтастығын дамыту жағын талқыладық. Электр машиналарын шығару бағытында серіктестік қатынастың нығайғанына аса қуаныштымыз. Өйткені Қазақстанда, Германия мен Еуропада жоқ ресурстар бар, яғни үлкен әлеует бар.
Бүгінде еліміз өңдеу өндіру техникасын шетелден сатып алады, ал оны неге Қазақстанда жасап шығармасқа? Күн тәртібіндегі мәселені шешу үшін тау-кен, мұнай-газ және металлургия саласында машина жасаудағы серіктестікті жандандыру ұсынысы айтылды. Бүгінгі мақсатымыз осы Германияның машина жасау компанияларымен кездесу, соларға жалпы банк, Қазақстан даму банк арқылы бірге іске асырылатқан жобалар туралы айту, жалпы біздің қандай мүмкіндіктеріміз бар. Тек қана біздің банк арқылы қазіргі таңда бір қатар ірі жобалар машина жасау саласында іске асырылып жатыр. Германия компанияларының тікелей қатысуымен бұл жобаларға біз 200 миллионнан астам евро инвестиция құйдық біздің банк арқылы. Сондықтан әрине мұны неміс компаниялары қызығушылық танытуда. 1998 жылы біз алғаш рет техниканы Қазақстанға экспорттай бастадық. Енді біздің өндіріс Петропавлда іске қосылды. Ынтымақтастықтың дамып жатқанына өте қуаныштымыз. Одан әрі тереңдетуді және дамытуды көздейміз. Менің ойымша, біздің өнім желісі кеңейеді. Өйткені клиенттер мен инвесторлар тарапынан үлкен қызығушылық бар. Мамыр айында Астанада Қазақстан президентінің қатысуымен машина жасаушылардың 11-ші форумы өтеді. Бұл маңызды конференцияға неміс кәсіпкерлер мен инвесторлары шақырылды. Ынтымақтастықты кеңейту, демек, бұдан әрі де жалғаса бермек. Сымбат Ғалымжанқызы, Шолпан Найманбаева, Германия, Хабар 24. Еурокомиссия қызметкерлерге кооперативтік телефондар мен гаджеттер арқылы TikTok желісін қолдануға тыйым салды. Мұндай шара киберқауіпсіздік мақсатында қабылданған. Енді әр қызметкер наурыздың 15-іне дейін қосымшаны барлық құрылғыдан өшіруге тиіс. Өз кезегінде қытайлық компания өкілдері бұл шешімнің қате екенін мәлімдеді. Қытайлық әлеуметтік желіні ақштың федералды үкіметіне тиесілі құрылғыларда да қолдануға болмайды. Ақтөбеде 1920-1950 жылдар аралығында қуғын-сүргінге ұшыраған адамдарға қатысты мәліметтер қарапайым тұрғындардан да жиналып жатыр. Бұл ең алдымен өткен ғасырдағы зұлмат кезеңнің нақты себебін тереңірек анықтауға ықпал етпек. Атап айтқанда, ашаршылық аймақтың әр жерінде болған көтерілістер, ұлт зиялыларының жаппай қудалануы сынды деректерді түзуге септігін тигізеді. Құнды деректер, құжаттар мен фотосуреттер кейін естеліктер кітабына енгізіледі. Әзірге саяси қуғын-сүргін құрбандарын толық ақтау жөніндегі өңірлік комиссияға 10-ға жуық тұрғыннан өтініш түскен. Ал соңғы 2 жылда аймақ бойынша нәубет жылдарында репрессияға ұшыраған 3000 адамның тізімі жасақталған. Енді оларды ақтау үшін республикалық комиссияға жолданыпты. Сондай ғалымдардың зерттеу жұмыстарымен байланысты мақалалар мен архив құжаттары бойынша жарық көрген 2 томдық кітап оқырманға жетті. Құнды деректерді ел ішінен жинауға да басымдық беріліп отыр. Бізде архивте құжаттар көп әрине жетеді, бірақ енді ол құжаттың өзі сол кездегі саясатқа байланысты жазылды ғой. Ендігі біздің ұсынысымыз бойынша мынау деректердің көбісі халық ішінде жатыр. Біз осы тарихта да қосалқы дүние ретінде шығарып қалдырғымыз келеді. Осы уақытта біз халыққа жалпы сұрау салып жатырмыз. Білетін естеліктер болса, үлкен бір кітап қолып шығару жалпы мемлекет тарапынан қолға алынып жатыр. Павлодарда балалар мен жастарға арналған арт орталық пайда болады. Ол үшін қараусыз қалған бұрынғы училище ғимараты қалпына келтірілетін болды. Екінші, Павлодар аталып кеткен шағын ауданда оқушыларға арналған бірде-бір аула клубы немесе қосымша білім беретін мекеме жоқ болатын. Арт орталыққа медиа зертхана, фотостудия, зергерлік ісі, жасыл бұрыш сынды көптеген кабинеттер ашылады. Жастарды спортқа, шығармашылыққа баулитын орталықтар жұмыс істейді. Күніне 300-350 бала тегін қосымша біліммен қамтылады. Бұл ғимарат бір кездері теміржолшылар даярлайтын училище болған. Оқу ордасы жабылғанда білім беру басқармасының құзырындағы нысан құрылыс басқармасына өтеді. Кейін мүлде қараусыз қалыпты. Ғимарат араға 5 жыл салып қайта жөнделетін болды. Білім саласының концепциясы бойынша арт орталық арт бағытта бұл жаңағы қазіргі таңға, қазіргі жағдайға сай жаңағы балаларды, жасөспірімдерді, жастарды дайындау бағытында экологиялық тәрбие, мынау жаңағы жасылдандыру мәселелері бойынша, сонымен қатар бизнесқа тәрбиелеу жасөспірімдерді, балаларды, мына психологиялық тренингтерге байланысты өзі жеке жаңағы бөлмелер болады.
Мұнда алдағы уақытта асхана 250 орындық акт залы мен спорт залы болады. Сонда яқы қосымша қолынер, зергерлік, IT кабинеттерін ашу көзделіп отыр. Балалар саны, мұз жердегі балабақша, үш мектеп, төрт колледжді алатын болсақ, 5300 маңайында мысалға. Сондықтан біз негізі өзі 2000-2500-ға дейінгі баланы қамтитын жоспар бар, ал күніне 300-350 балаға дейін өтетін болады осы жалпы мекемеден. Ғимараттың іргесі 1975 жылы қаланыпты. Бірде бір рет күрделі жөндеу жүргізілмеген. Атқарылатын жұмыс ауқымы да аз емес. Біз жобасын толық өзгертеміз. Ішкі және сыртқы инженерлік желілерін ауыстырып, еденін, төбесін, қабырғаларын жаңартамыз. Айналасы абаттандырылады. Арт орталыққа сай технологиялық жабдықтар, оргтехникалар, жиһаздар алынады. Әйнек терезелері, есіктері ауыстырылады. Қалпына келтіру жұмыстарының құны 1 миллиард 524 миллион теңгеге түсіп отыр. Құрылысты жүргізуге тендер жарияланып, мердігер компания анықталған. Қолданысқа беру мерзімі келесі жылдың басына жоспарланып отыр. Қарлығаш Қасиетова, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар. Елордалық дизайнер ерекше кескінді инсталляция жасап, көпті таңғалдырып жүр. Оның қолөнер туындылары әсіресе мейрамханалар мен көрмелерге жиі қойылады. Шеберге өзге мемлекеттерден де түрлі ұсыныстар түскен. Шетелдіктерге отандасымыз ертедегідей күймелерді жасау арқылы танылды. Тіпті британдық Daily Mail газеті бұған қызығушылық танытып мақала жазды. Өнерлі отандасымыз жайлы келесі бейнематериалда толығырақ. Әсмердің шеберханасында ерекше сұлбалы мүсіндер мен мультфильм кейіпкерлері бар. Мәселен, 8 аяққа ұқсайтын бұл мүсін даладағы бей деп аталады. Мұнда адамдар бір уақытта қозғалады. Сол мезетте олардың көлеңкелері бір тұсас денеге айналады. Жалпы шебердің шығармашылық қиялы шексіз. Ол әуелі өз туындысын ойша дамытады, әрі қарай компьютерге салып, сызбаны қозғала алатындай етіп дайындайды. Все мы в детстве смотрели на облака. Біз бала кезімізде бұлттарға қарап, жан-жануарды табуға тырыстық қой. Менің жұмысымда осыған ұқсайды. Кез келген келісті кескінді қарап, қиялымда соны дамытамын. Тіпті қарапайым жиһаз немесе өзге де үй жабдықтарынан ерекше туындылар шығаруға болады. Осының бәрі ойымда қорытылып, сараланады. Содан кейін идеямды іске асырамын. Әнуар ерекше өнерді 3 жыл бұрын үйренді. Бұған шетелдік шеберлердің еңбектері себеп болды. Алғашқы туындысын небәрі 2-3 күнде жасап шыққан. Мүсінді құрастыру кезінде шебер түрлі материалдар қолданады. Оның ішінде ағаш, металл, пластик, шыны және тас бар. Қалақша тәріздес екі материалды іліп қойдым. Қарапайым адамға бұл жай болмашы дүние болып көрінуі мүмкін. Бірақ мен үшін оның құндылығы бөлек еді. Жарты күн бойы соған қарап сүйсініп отырдым. Кейін толықтай жинап біткенімде шынымен әдемі туынды пайда болды. Сол сәтте мен әрі қарай немен айналысатынымды түсіндім. Осылайша шебер өз қызығушылығын кәсіпке айналдырды. Қол астында бірнеше қызметкер бар. Шеберханадан шыққан туындылардың ең арзаны 3 миллион теңге тұрады. Мұндай өнер қазақстандық нарыққа енді келіп жатыр. Сондықтан оның құндылығын әзірге ешкім түсіне қоймайды, дейді Әнуар. Дегенмен сұраныс артып келеді. Әсіресе мейрамханалардан түсетін ұсыныс көп. После выставки к нам обратились. Кезекті көрмені өткізген соң жергілікті дәмханадан хабарласып, қызығушылық танытты. Олар ашылуға дайындалып жатыр екен. Біздің туындыларды әлеуметтік желі арқылы көргенін айтып, ұсыныс тастады. Келістік. Кейін дәмхана ашылған соң, сол жерге барған тұрғындар біздің туындыны суретке түсіріп, желіге жүктей бастады. Осылайша олардың да танымалдылығы артып, келушілер саны көбейді. Енді шебер өз туындыларын халықаралық көрмелерге шығаруды жоспарлап отыр. Шетелде Қазақстанның креативті индустриясын танытуға білек сыбана кірісуге дайын. Тіпті жоспардың алғышарты орындалып қойды. Әнуар өз командасымен мәдениет және спорт министрлігімен байланысып жатыр. Бекзат Аманов, Әзиза Зақымбаева, Жандос Битабаров, Хабар 24. Осы атқа ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.